Сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырып аралас сандарды қосу және азайту. Пән мұғалімі Қарсақбаев Қуанышбай. Так, бізде алтын тақырыпта бірінші біз өттік. Жай бөлшектерді қосу және азайту. Енді бұл тақырыпта бізде аралас сандарды дейміз. Так, бірінші есеп дейді. Aralas sandarda qosu ya. Bunda 3 bölşek berilip tur dik. Tak, mana cvetin austurup alayın. Birinci esep. 4 bütün 5'ten 3 qosulgan 2 bütün 7'den 5 qosulgan 5 bütün 35'ten 9. Sonra 3 bölşek. Бүтіндерін қосайық. 4, 2, 5. 4 қосу 2, 6. 6-ға 5. 11 бүтін. Енді ортақ бөлімді табайық. 5, 7-нің және 35-ті жіктейміз. 5-ті 5-ке бөлем 1. Басқа бөлгіші жоқ. 7-ні 7-ге бөлем 1. 35-ті 1-ші 5-ке бөлем 7. 7-ні 7-ге бөлем 1. Енді мына жақта 5 бар, мына жақта 5 бар. 2 5-тен 1 5-ті аламыз. Мына жақта 7 бар, мына жақта 7 бар. 2 7-тен 1 7-ті аламыз. Мында ортақ бөлім 35 табылды. Ортақ бөлім 35. 35-ті бөлем 5-ке шығады 7. 35-ті бөлем 7-ге шығады 5. 35-ті бөлем 35-ке шығады 1. 7 жерде 3-ім 21 қосылған 5 жерде 5-ім 25 қосылған 1 жерде 9-ым 9. Тең болады 11 бүтін 35 бөлімі. Ал мында 21 қосылған 25 шығады 46, 46-ға 9 шығады бізде 55. Екі санда бізде 5 деген санға қысқарады. Мен екеуін де 5-ке бөлем сонда. Сонда 11 бүтін 35-ті 5-ке бөлем шығады 7, ал 55-ті бөлем 5-ке шығады 11. Енді жалпы қараңыздар. 7-ден 11 деген ол бізде бұрыс бөлшек. Иә? 11-ді бөлем 7-ге. 1-ден берем 7. Так, шығады 4 қалдық. Сонда 1 бүтін 7 бөлімі тұрады, қалдық алдына барады. Енді мына 1 бүтін ол мына бүтінге қосылады сонда. Сонда бізде шығады нежеде тең болады. 12 бүтін 7-ден 4. Так, жақсы, біріншісі түсінікті болса, екіншісін көрейік. Так, не екіншісінде? 1 бүтін 3-тен 2 қосылған 6 бүтін 15-тен 4 қосылған 8 бүтін 45-тен 17. Так, 3 санын ең кіші орта есебін табайық. 3-тен 15-тен және 45-тен. Так, 3 тек қана 3-ке бөлінеді 1, 15-ті 3-ке бөлем шығады 5, 5-ті 5-ке бөлем шығады 1. 45-ті бөлем 3-ке. Так, бізде шығады 15. 15-ті бөлем 3-ке шығады 5. И 5-ті 5-ке бөлем шығады 1. Енді бізде мына жақта 3 бар, мына жақта 3 бар. Енді ең көп қайталанған 3 мына жерде. Осын алам 3 көйтіп 3-ті. Мына жақта 5 бар, мына жақта 5 бар. 2 5-тен 1 1 5 алам. 3-де 3-ім 9. 9 көбейту 5 45. Мына ортақ бөлім табылды, ә? Так, бүтіндерін қосайық. 1 қосу 6 7, 7 қосу 8 15. Ортақ бөлім 45. 45-ті бөлем 3-ке шығады 15. 45-ті бөлем 15-ке шығады 3. 45-ті 45-ке бөлем шығады 1. 15 жерде 2-м 30,
Qosılğan 3 jelde 4'üm 12. Qosılğan 1'de köbeyte 17'ye şıkadı 17. 15 bütün tırat. Bizde bölümü 45 tırada. Tak 30 qosılğan 12 şıkadı 42. 42 qosam 17'ni şıkadı 59. Енді қарандар, 45-тен 59. Ол бізде бұрыс бөлшек. Сондықтан мен 59-ді қазір тағы да бөлем 45-ке. Мына сияқты, иә? 45. 1-ден берем 45. Қалдық 14. Сонда бізде шығады мына жерде 1/45-тен қалдық бізде. Мынау қалдық. Ол алынып барады 14. Енді оны 1/15-ке қосылады. Sonda 16 bütün buladı. Bölümünde 45, alımında 14. Mine. Şimdi cevap olsun. 16 bütün 45'ten 14. Yaxşı kelesi hesap. Tendeudi şeşindir deydi. Endi körik. X minus 24 bütün 8'den 5. Tak, bunda neydi? Тең болады. 30 бүтін 6-тан 5 қосылған 41 бүтін 12-ден 7. Енді қараймыз. Мына жерде азайту ғой. Ол теңдіктің келесі бетіне мына жерге ол қосылып барады. Сонда x тең болады 30 бүтін 6-тан 5 қосылған 41 бүтін 12'den 7 қосылған 24 бүтін 8'den 5. Көрдің бе? Азайту болса, ол теңдіктің келесі бетіне қосылып барады. Егер қосу болса, теңдіктің келесі бетіне азайту барады. Қарама-қарсы мен. Енді так, мына жерде біз бүтіндерін қосылайық. 30 қосылған 41 71, оған қосам 24-ті шығады 95. Енді 3 санның ортақ бөлімі дейік. 6-ның, 12-ның және 8-дің ең кіші ортақ бөлімі дейміз. 6-ны 2-ге бөлеміз, 3. 3-ті 3-ке бөлем, 1. 12-ні бөлем 2-ге шығады 6. 6-ны 2-ге бөлем шығады 3. 3-ті 3-ке бөлем шығады 1. Так, 8-ді бөлем 2-ге шығады 4. 4-ті 2-ге бөлем 2. 2-ні 2-ге бөлем 1. Енді ортақ бөлімдерін қарастырамыз. 2 деген ең көп қайталанған қай жерде? Так, мына жерде міне. 3 рет қайталанып тұр. Ол деген 2-нің кубы деп алайық, иә? Көбейтілген, мына жақта 3 бар, мына жақта 3 бар. 2 3-тен 1 үшті аламыз. Енді 2-нің кубы дейді, немесе 2-нің 3 дәрежесі. Бұл деген 2-ні 3 рет көбейт деген сөз. 2 көбейту 2, көбейту 2. И көбейтілген 3. Екі жерде 2 4. 4-ті 2 көбейтем, 8. 8-ді көбейтем 3-ке, шығады 24. Сонда 6, 12, 8-дің ортақ бөлімі 24 табылды. 24-ті бөлем 6-ға, шығады 4. Бөлем 12-ге, шығады 2. Бөлем 8-ге, шығады 3. 4 жерде 5-ім 20. 2 жерде 7-ім 14. 3 жерде 5-ім 15. Так, бізде шығында шығады 95 бүтін 24-тен 34. И мына жерде 49. Так, мына жердегі өшіріп тастайын. Так, енді қараймыз. Бізде 24-тен 49 деген, бұл бізде бұрыс бөлшек көп тұр, иә? Алымы үлкен, бөлімі кішкене. Сондықтан мен 49-ды қазір бөлем 24-ке. 1-ден берем, жоқ, 2-ден берем сразу. Кеп тұр ғой. 48 болады, и 1 қалдық. Сонда бізде 49-ды бөлген кезде 2 бүтін 24-тен қалдық алынып барады 1. Енді мына 2 бүтін 95-ке қосылады. Сонда бізде тең x тең болады.
90 bizге 2 бүтін қосылады. 97 болды. И 24-тен 1. Сонда жауабы 97 бүтін 24-тен 1 деген жауап шығады. Так, жақсы. Келесі екіншісін көрейік. X минус 49-дан 12. 49 бүтін 12-ден 7 тем болады. 51 бүтін 6'dan 5 дейді. Енді мына 49 бүтін 12'ден 7 тендіктің келесі бетіне мына жерге ол қосу болып барады. Я, егер азайту болса. X тем болады. 51 бүтін 6'dan 5 қосылған 49 бүтін 12'ден 7. Да, бүтіндерін қосайық. 51'ге қосам 49'ды шығады 100 бүтін. Ортақ бөлім 6 мен 12-ні қазір жіктейік, асықпай. 6-ны бөлем 2-ке 3, 3-ті 3-ке бөлем 1. 12-ні 2-ке бөлем 6, 6-ны 2-ке бөлем 3, 3-ті 3-ке бөлем 1. Енді мына жерде бізде қайсында 2 көп қайталанып тұр. Мынада 2 көбейту 2. И 3 бар, 3 бар, 1 3-ті алам. Екі жері 2, 4, 4-ті көбейтем 3-ке, 12. Ортақ бөлім 12 табылды. 12 бөлем 6-ға 2, 12-ні 12 бөлем шығады 1. 2 жерде 5-ім 10, 1 жерде 7-ім 7. Сонда 100 бүтін 12-ден 17. Енді қараңдар, 12-ден 17 тағы да бұрыс бөлшек. Сондықтан мен 17-ні бөлем 12-ке. 1-ден берем 12 қалдық 5. Сонда 1 бүтін 12-ден қалдық алдына барады. 5. Енді 1 бүтін мына 100-ге қосылады. Сонда 101 бүтін 12-ден 5. Кімде қандай сұрақ бар? Комментарияға жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Осы есептен қандай да бір сұрақтар болса, комментарияға жазыңыздар. Жақсы, келесі. Аралас сандарды азайту деген. Енді қараймыз. Біріншісі 5 бүтін 7-ден 4. Азайту 5. Енді бұл оңай. 5-тен 5 таласын, ол 0, я, жазбайсың ғой. Енді шығады 7-ден 4. Болды. Келесі, екіншісі. 13 бүтін 25-тен 18. Так, азайту 10 дейді. 13-тен 10 таласыздар. Шығады 3. И 25-тен 18. Болды. Үшінші есеп. 27 бүтін 53-тен 6. Азайту 19 дейді. Енді қараймыз не жерде. 27-тен 19-ды алған кезде шығады бізде 8. И 53. Ой, 53-тен 6. Болды. Келесі төртіншісі. 61 бүтін 79-дан 24 азайту 58. 61-ден 58-ді алам шығады 3 бүтін. И 79-дан 24. Келесі 5-ншісі. 141 бүтін 90-нан 89 азайту 84. Тең болады. Так, бізде мінеже шығады қанша? 30. Жоқ, 30 емес. 141 болса 57. 57 бүтін 90-нан 89. Келесі 6-шысы, ең соңғысы 203 бүтін 77-тен 64 дейді. Азайту 189. Так, аламыз, бізде шығады қанша? 14, я? 193, я? 14 бүтін 77-тен 64 шығады. Болды. Енді кімде қандай сұрақ бар, тағы да айтам, комментарияға жазыңыздар. Келесі. Так, енді мен мынау есепті түсіндірмес бұрын, мен сіздерге бір мысал түсіндіржейін осының алдында. Бізде осының алдында жаңа біз қарастырдық. Мысалы, 7 бүтін 5-тен 2
азайту 5 бүтін десе, OpenAI 7 бүтіннен 5 бүтін ала саластар. Сонда бізде шығады 2 бүтін 5-тен 2 деп. Бұл түсіндіңдер. Бұл өте оңай, иә. Енді егер керісінше жетін болса. 7 бүтін азайту 5 бүтін 5-тен 2 деп кетін болса. 2 бүтін 5-тен 2 деп жазсам, бұл қате. Бұл дұрыс емес. Бұлай шығаруға болмайды. Бұл дұрыс емес. 7 бүтін азайту 5 бүтін 5-тен 2 деп жазсаңыздар. Бұл жерде жағдай басқа вообще. 7 бүтіннен мен 1 бүтін қарызға аламын ғой, қарандар. 1 бүтін қарызға аламын. 1 бүтін қарызға. Сонда менде 6 бүтін қалды ғой, иә? И 6 қосылған 1 деп болса жазып аламын 7 дегенде. 6 қосу 1 7-ні береді ғой, береді. Мен 1 бүтін қарызға алдым. Енді қараймыз. Бөлшектің бөлімі 5. Onda men na 1 bütünni bay ala, qarandar. 6 bütün qosilgan bölşektin bölümi 5 qo. Onda 5 bölü 5 dep alam. Sonda ne jerde bizde 6 bütün 5-ten 5 dep chiqdi. Sonda mana 7 bütün orna men yazam 6 bütün 5-ten 5 dep yazam. Azaytu 5 bütün 5-ten 2. Endi 6 bütünnen 5 bütünni alam. Chiqadi 1 bütün ortaq bölüm 5 i 5-тен 2 алған кезде шығады 3. Сонда 1 бүтін 3-тен, 1 бүтін 5-тен 3. Тағы да түсіндірейін. Келесі бір есеп. Мысалы, 10 бүтін азайту 7 бүтін 10-нан 7. Так, 10 бүтіннен мен алам 1 қарыз. Иә, 1 қарыз алам, сонда 9 бүтін қалады. Енді мен 10 бүтінді 9 қосу 1 деп жазып алам. Енді бөлшектің бөлімі 10 ғой. Сонда мен бұлай жазам. 9 қосылған 10-нан 10 деп жазам. Мына 1 бүтінді қарыз қалдық қой, сонда 10. Мен бөлшектің бөлімі 10 болса, онда 10. 20 болса 20 деген сияқты. Келесі сонда 9 бүтін 10-нан 10 шығады. Енді мен мына жерге жазамын мынаны. Мына жерге мынаны. Сонда бізге шығады. 9 бүтін 10-нан 10 деп жаздым мынаның орнына. Азайту 7 бүтін 10-нан 7. Тең болады. 9-дан 7 алам 2 бүтін. Ортақ бөлім 10, 10 болса 10 болады. 10-нан 7 алам шығады 3. Сонда 2 бүтін 10-нан 3. Так, тағы да бір мысал түсіндірейін. Түсінікті болу үшін. 12 бүтін азайту 2 бүтін 18'den 17. 12 bütünden tağı da 1 karız alam. 11 bütün kalat. Sonda ben 12 bütünde 11 kosılgan 1 bütün de alam. Ya? 11 kosılgan 11 kosılgan 1. 12 bütünde beret o? Beret. Tak. Hazır. Şimdi ben ne yazayım? 11 bütün kosılgan. Bu şeklin bölümü 18 o. Onda 18'den 18 деп жазалам. И 11 бүтін 18'den 18 шықты. Енді мен 12-нің орнына 11 бүтін 18'den 18 деп жазам. Азайту 2 бүтін 18'den 17. Тең болады. 11-ден азайтам 2-ні, шығады 9 бүтін. Ортақ бөлім 18, 18 болса, ортақ бөлім 18 болады. 18'ден азайтам 17-ні, шығады 1 бүтін. Сонда 9 бүтін 18'ден 1 деген жауап шығады. Кімде қандай сұрақтар болса, тағы да айтам, комментарий жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Так, келесі кеттік. 480-ші есеп, сіздердің кітаптарында бар бұл есеп. Біріншісі. 4 бүтін 3-тен 2 азайту 3-тен 2. Бізде бай болып қалады, 4 бүтін болады, и ортақ бөлім 3. 2 алу 2 болып қалады. Бұл дұрыс емес. Дұрыс емес бұл. Сол үшін біз не істейміз? 4 бүтін 3-тен 2 азайту 3-тен 2 деп жазамыз. Енді мына 4 бүтіннен мен 4 бүтіннен тағы да 1 бүтін қарыз қалам жерге. Сонда менде 3 бүтін қалады. 4 бүтінді 3 қосу 1 деп жаза аламын. Енді 3 қосылған бізде бөлшектің бөлімі 3 қо. Мына жерде. Мына біз 4 бүтінді алып тұрмыз ғой.
Сондықтан біз мына бөлшектің бөлігіне қараймыз. Мына жақ бізге вообще маңызды емес. Мына жақ қараймыз. Сонда міне 4 бүтіннен 1 бүтін алдық, 3 бүтін қалды. 1 бүтінді мен былай жазам. 3-тен 3 деп жазам. И мынау 3-тен 2 өзі қасында тұрады, қосылған 3-тен 2 деп. Енді біз қосамыз. 3 бүтін 3. Ортақ бөлім 3. И 3 қосу 2 дейсіздер. Сонда 3 бүтін 3'ten 5 шықты. Сонда мен қазір мынаның орнына міне өрнектеп алдым. 3 бүтін 3'ten 5 деп. Сонда міне 3 бүтін 3'ten 5 азайту 3'ten 2. Енді алуға болады. Так, мынаны 3'ten ыңғайсыз. Енді 3 бүтін тұрады өзі. Ортақ бөлім 3, 5, алу 2. 3 бүтін 3'ten 3 шықты бізде. Енді 3'ті 3'ке бөлем былай. Шығады 1. Енді 1 бүтін наған қосылады. Сонда шығады 4 бүтін. Түсінікті ғой. Былай бірден былай алуға болмайды. 4 бүтін дейсіздер де мына жерде 3 2 алу 2 мына жерде 0 деп жазуға болмайды. Жоқ. Міне асықпай осылай өрнектеп аламыз. Түсінікті ғой иә? Қалғандарын екіншісін, үшіншісін, төртіншісін өздеріңіз шығарыңыздар. Так, келесі. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бұлар керек емес енді. Бұлар ясно дело сияқты. Так, бұл бізде 29. Я бұл. Мыналар керек емес не? Осыларды 3, 2, 3, 4 болды. Келесі. Мынандай есептейді бізде. Өте жақсы есеп екен. 2 бүтін 9'дан 7 азайту 3'ten 1 дейді. Так, 9 бен 3'тің ортақ бөлігін табамыз. 9'ды 3'ке бөлем шығады. 3, 3'ті 3'ке бөлем 1. 3'ті 3'ке бөлем 1. Енді не, екі жақта да 3 бар. Ең көп қайталанған 3 мына жерде. 3'тің квадраты. Бұл деген 3'ті өз өзінен көбейткен сөз. Мына ортақ бөлім 9 табылды. 2 бүтін өзі тұрады. Ортақ бөлім 9. Мынаған 1 барады. 9'ды 3'ке бөлем шығады 3. 1 жеті жетім 7. 7'ten 3 алам. 2 бүтін 9'дан 4. Болды шықты иә. Кімде қандай сұрақ бар, тағы да айтамын, комментарий жазыңыздар. Міндетті жауап беремін. Так, енді екіншісін шығармайық. Так, давайте бүйтейік. Мен бірді шығардым жаңа. Иә? Так, қазір 4 шығарам и 6 шығарам. А сіздер 2-ні, 5-ті, 3-ті шығарыңдар. Так, 4 шығарайық. 6 бүтін 5-тен 4 азайту 2 бүтін 8-ден 3 дейді. Так, мына жерде бізде бүтіндерін алайық. 6-тан 2-ні алам 4 бүтін. Ортақ бөлім 5-ті бөлем 5-ке шығады 1. 8-ді бөлем 2-ге шығады 4. 4-ті 2-ге бөлем шығады 2. 2-ні 2-ге бөлем шығады 1. Енді ең көп қайталанған 2 мына жақта. 2-нің кубы көбейту 5. 2-нің кубы деген 2-ні 3 рет көбейт деген сөз. Көбейтеген 5. 2-ні 3 рет көбейтем шығады 8. 8-ді көбейтем 5-ке шығады 40. Мына ортақ бөлім 40 табылды. Жақсы. 40-ты бөлем 5-ке шығады 8. 40-ты бөлем 8-ге шығады 5. 8 жерде 4-үм 32. Азайту 5 жерде 3-үм 15. 4 бүтін 40'тан 32'den 15 алам. Шығады 17. Болды. Так, 6-шысын шығарайық. 8 бүтін 20'дан 19 дейді. Азайту 5 бүтін 10'нан 7 дейді. Так, 8 бүтіннен азайтам 5 бүтінді. Шығады 3 бүтін. Ортақ бөлігін табайық. 20 мен 10'ның ортақ бөлігін табамыз. 20'ны бөлем 2'ге шығады 10. 10'ды 2'ге бөлем шығады 5. 5'ті 5'ге бөлем шығады 1.
10 da 2 bölem şadı 5, 5 de 5 bölem şadı 1. Так, мыняқта 2 бар, мыняқта 2 бар. Енді ең көп қайталанған 2 мына жерде тұр. 2 көбейту 2 деп жазып қояйын. 5, 5. 2 5-тен 1 5 аламын. 2 7 2 4, 4-ті 5 көбейтем. 20. Ортақ бөлім 20. 20-ны 20-ға бөлем шығады 1. 10-ды 20-ны 10-ға бөлем шығады 2. 1 көбейту 19. 19. Азайту. Азайту. 2 жерде 7. 14. 3 bütün 20'dan 5. Şimdi bizde 2'ye de 5'ye kıskaradı. 2'ye de 5'ye bölünedi o. Tak, sonunda bizde şahadı 3 bütün 5'te 5'ye bölüm şahadı 1. 20'ni bölüm 5'ye şahadı 4. Şimdi 3 bütün 4'ten 1. 6'ın cevabı. Şimdi kimde kanday sırak bolsa, sıranızdar, komentere yazınızdar. Nemletere cevap beremin. Так, келесі есеп. Так, келесі есеп. Нанда бір мысал қарасын кеп тұр. Егер былай болатын болса есеп. 10 бүтін болсын, так. Мына жерде бізде болсын дейік. Қанша? 18-ден Так, 1 болсын. Азайту 2 бүтін. Так, 9'dan 5. Енді не істейміз? Ортақ бөлім 18 пен 9-ның ортақ бөлімін біз табайық. 18-ді бөлем 2-ге шығады 9. 9-ды бөлем 3-ке шығады 3. 3-ті 3-ке бөлем шығады 1. 9-ды 3-ке бөлем шығады 3. 3-ті 3-ке бөлем шығады 1. Мхм, жақсы. Мына жақта 2 бар. 2 алам. Енді 2 3 қайтам тұр. 3 көбейту 3 деп жазам. Ал жерде 2, ой, 2 жерде 3 6, 6-ны көбейтем 3-ке 18. Так, ортақ бөлім табылды. 18. Так, міне бізде 10-нан 2-ні алам. Шығады 8 бүтін. Так, 18-ді 18 бөлем 1, 9-ды бөлем 18-ге шығады 2. Енді бір жерде 1-ім 1. Азайту. 2 жерде 5-ім 10. Енді қараңдар. 1-ден 10 алынбайды. Ондай теңдік жоқ бізде. Сондықтан біз не істейміз мына жерде? Мен сіздерге тез оңай әдісін үйретейін. Мынандай жағдай болып қалған кезде тағы бір әдісі бар. Тез оп-оңай жағдай. 8 бүтіннен 1 бүтін қарыз алыңдар. Сонда қалды 7 бүтін. Именно 18 бүтін ғой. 18 бүтін. Осы 18-ді бірге қоссаласың 19 деп бірден. Болды. И бөлінді 18 тұрап еді, 19-дан 10-ды аласың. Міне. Көрдіңдер ма? Мына жерде 18 болды ғой. 18-ді бірге қоссалым 19 бітті. Бірден осылай шығаруға болады. Кез келген жағдайда осы істейсің. 8 бүтіннен 1 бүтін қарыз аласың, 7 бүтін қалады. И 1 бүтінге 18-ді қоссаласың. 19 болды. Сонда 7 бүтін 18-ден 19-дан 10 аламын 9. Екеуі де 9-ға қысқарады. 9-ға бөлем. Сонда 7 бүтін 9 9-ға бөлем шығады 1. 18 9-ға бөлем шығады 2. Сонда 7 бүтін 2-ден 1. Так, жақсы, тағы да бір есеп түсіндірейін. Осыған байланысты. Мысалы, болсын 7 бүтін дейік. 24'ten 5. Azaydu 1 bütün 8'den 7. 24'ten 8'den ortak bölüm tabayık birinci. 24'te bölüm 2'ye şahadı 12. 12'ni bölüm 2'ye şahadı 6. 6'ni 2 bölüm şahadı 3. 3'te 3 bölüm 1. 2-ні 8 2 көлем 4, 4 2 көлем 2, 2-ні 2 көлем 1. Жақсы. Ең көп қайталанған 2 мына 2-інде 1-де 2-нің кубы көбейту 3. 2-нің кубы деген 2-ні 3 рет көбейт деген сөз, иә? Мына айттым, тағы да айтайын. 2 жерде 2 4, 4-ті 2 көбейтем 8, 8-ді көбейтем 3-ке 24. Ортақ бөлім табылды. Так,
7 бүтіннен азайтам 1 бүтінді. Шығады 6 бүтін. Ортақ бөлім 24. 24-ті 24-ке бөлем, шығады 1. 24-ті бөлем 8-ге, шығады 3. 1 жерде 5-ім 5. Азайту 3 жерде 7-м 21. Жақсы, табылды. Енді мына жерде тағы да сауал орналып тұр. Кіші саннан үлкен сан алынып тұр. Бұл дұрыс емес деген жағдай. Енді дәл жинастик. 6 бүтіннен 1 бүтін қарызға алам. Сонда 5 бүтін қалды. 24 бөлімі тұрады. 24-ке мына 5-ті қоссам бірден ешқандай амалсыз-ақ осы істі көруге болады. Бірден осы әдісті сіз де қолданыңдар. Міне 6 бүтіннен 1 бүтін қарызға алдым, 5 бүтін қалды. 24-ке 5 бүтінді қосам 29 болды. 29-дан 21 алынады енді. Білесіздер уже. Сонда 5 бүтін 24-тен 8. Екеуі де 8-ге бөлінеді. Сонда 5 бүтін 3-тен 1. Жақсы. Кімде қандай сұрақтар бар? Сұраңыздар. Еш ұялмаңыздар. Жауап береміз. Так, жақсы. Келесі. Теңдеу. Так, мен теңдеудің біріншісін шығарайын. Үшіншісін шығарайын. Және төрт шығарайын. 1, 3, 4. Так, кеттік. X қосылған 5 бүтін 8-ден 1 тең болады. 10 бүтін 9-дан 2. Енді біз енді қосу болса, ол теңдіктің келесі жағына азайту болып барады. Мана бізде азайту болса, қосу болып барады. Ошыл қосу болса, келесі жаққа ол азайту болып барады. Сонда X тең болады. 10 бүтін 9-дан 2 азайту 5 бүтін 8-ден 1. Так, 9 бен 8-дің ортақ бөліміз дейік. Жақсы. 9-ді 3-ке бөлем 3, 3-ті 3-ке бөлем 1, 8-ді 2-ке бөлем шығады 4, 4-ті 2-ке бөлем шығады 2, 2-ні 2-ке бөлем шығады 1. Енді 3-тің квадраты көбейту 2-нің кубы. Жақсы. 3-тің квадраты 9, 2-нің кубы 8. 9 жерде 8-ім 72. Жақсы, табылды ортақ бөлім. Так, 10 бүтіннен азайтам 5 бүтінді. Шығады 5 бүтін. Ортақ бөлім 72. 9-ді бөлем 72-ге шығады 8. 8-ді бөлем 72-ні бөлем 8-ге шығады 9. 8 жерде 2-м 16. Азайту 9 жерде 1-м 9. 5 бүтін 72-ден шығады 7. Болды. Бірінші есептің жауабы міне 5 бүтін 72-ден 7. Жақсы, келесі. Үшінші есеп тарайк. 11 бүтін 12-ден 1 дейді. Азайту x тең болады 9 бүтін 8-ден 1. X тұрады бізде. Бұндай жағдай болған кезде 11 бүтіннен 11 бүтін 12-ден 1-ден аласың 9 бүтін 8-ден 1-ді. Білеміз. Ешқандай жағдай ол өзгермейді. Азайту тұра береді. Енді біз 11 бүтіннен азайтам 9 бүтінді. Шығады 2 бүтін. Енді 12 мен 8-дің ортақ бөліміз дейік. Біз мана бұны таптық, тағы табасақ. 6, 2, 3, 3, 1. 8-де 2 бөлем 4, 4-де 2 бөлем 2, 2, 1. Так, жақсы. Мынаяқта 2 көп қайталанып тұр. 2-нің кубы. Мынаяқта көбейту 3. 2-нің кубы 8, 8 көбейту 3, 24. Жақсы. Ортақ бөлім 24 табылды. Өте жақсы. 24-ті бөлем 12-ге шығады 2. 24-ті бөлем 8-ге шығады 3. 2 көбейту 1, 2. Азайту 3 көбейту 1, 3. Міне, 2 азайту 3. Бұндай теңдік қате теңдігі кіші саннан үлкен сан алынбайды. Сондықтан манағындай 2 бүтіннен 1 бүтін қарызға алам. И 24-ті 2-ге қоссалам мына 2-ге. Сонда шығады 26. Болды. 26-тан 3 алынады. Арғы уже анық көрініп тұр. 26-тан азайтам 3-ті шығады 23. 1 бүтін
24'ten 23. Болды. Еш қиындық жоқ, иә? Так, жақсы. Келесі мен жаңа 1 3 шығардым. Енді келесі 4 шығарайын. Қалғандарын өздеріңіз шығарыңыздар, иә? Үй жұмысына. Так, 60 бүтін 14'ten 3 азайту x тең болады. 41 бүтін 21'den 4 дейді. Жақсы. X тең болады. 60 бүтін 14'ten 3 азайту 41 бүтін 21'den 4. Болды, кеттік ал. 60'тан азайтам 41'ді. Шығады 19 бүтін. Енді мен 14 пен 21'ді жіктейік. Ортақ бөлім табамыз қазір. 14'ті бөлем 2'ге шығады 7. 7'ні 7'ге бөлем шығады 1. 21'ді бөлем 3'ке шығады 7. 7'ні 7'ге бөлем шығады 1. Жақсы. Так, 2 мына жақта бар, мына жақта жоқ, 2-ні алам. Мына жақта 3 бар, мына жақта 3 жоқ, 3-ті алам. Мына жақта 7 бар, 7-ні алам, иә. Так, екі жерде 3-ім 6, 6-ны 7-ге бөлем шығады 42. Ортақ бөлім табылды 42. 42'ні бөлем 14'ке шығады 3. 42'ні бөлем 21'ге шығады 2. 3 жерде 3'ім 9. Азайту 2 жерде 4'ім 8. Сонда 19 бүтін 42'ден 1. Жақсы. Есептерді біз 1, 3, 4 шығардық. Қалған 2, 5, 6 сіздерге үй жұмысына, иә? Енді кімде қандай сұрақ болса, сұраңыздар, еш қысылмаңыздар міне, иә? Так, жақсы. Сонымен біз есептерді қарастырып болдық. Енді кімде қандай сұрақ бар, комментарий жазыңыздар, немесе маған WhatsApp-қа жазыңыздар, жақсы ма? Жекеге жазыңыздар. Жақсы, назарыңызға рахмет, сау болыңыздар.